Жұманың әдептерін білгіңіз келеді ме? Жұманың әр мұсылман білуге тиіс болған өз әдептері бар. Олардан ғұсыл құйыну, хош иістер жағу және шашты майлау. Ең жақсы және ең әдемі киімді кию. Жұма намазына ертерек келу. Намазға келген адамдардың желкелерінің үстінен жүру арқылы немесе олардың араларын бөліп, оларға азар жасамау. Кахф сүресін оқу. Дұға қабыл болатын уақытта дұға ету. Жұманың күні мен түнінде пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассалям көп салауат айту.